Бәріңізге сәлем, достар! Сізбен бірге Әлімхан Істеби. Бүгін біз, достар, жаңа мебельге обзор жасайтын боламыз. Әрине, видео басталмас бұрын арнаға кім тіркелмеген болса, тіркеліп кетіңдер. Және ал мен видеомды бастаймын. Достар, арнаға кім тіркелмеген болса, тіркеліп кетіңіздер және лайкты аямай баса беріңіздер. Давай, тез, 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 достар, 50 подписчикке аз қалды. Тез, тез 50 подписчикке жеткізіп басайық. Мен сол кезде 50 подписчикке арнайы бір жақсы нәрсе істейтін боламын. Ал біз видеомызға кеттік. Мен жаңа мебельге обзор жасайтын боламын. Жаңа мебельге, міне, мынандай мечтер бар, алтын. Сосын мынау машина бірдеңенің кілті әйтеуір. Сосын мынау пульт, мынау әктейтін бірдеңе, мынау алтын ба, бірдеңе әйтеуір, осын білмеймін. Және мынау, білмеймін өзім, әктейтін бірдеңе. Сосын мынау пульт, телевизор пульті және мынандай нәрселер бар. Алма. Бұлар мына алмадан өте екі есе жақсы. Бұл алмалардан, міне, бұл алмалардан екі есе жақсы. Тексеріп көрейік. Міне, біріншісін жегенде осындай бір не береді: скорость және сила екі, регенерация екі, поглощение урона, поглощение береді. Сүтпен есептейік. Сосын мына алманы көрейік, жылтыраған. Мынау өте күшті. Ал сүтті сол нормально. Ал біздер, достар, ең қызына, ең қызығына кетейік. Ол, әрине, мебельдер. Мебель. Бірінші мына нелерден бастайық. Бірінші мына компьютер, ноутбук нелерден. Мынау, так, телевизор деген сияқты, мынандай жүйелік блогы. Сосын не бар еді? Сосын не бар еді? А, міне. Сосын кресло қайда? Кресло, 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 міне. И және соңғысы, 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 соңғысы қайда? Білмеймін, әйтеуір көре берейік. Міне, мына телевизор бар, міне, қарайтын, міне, осындай. Және мынандай процессор бар. Мынау деген өте күшті не. Және рабочий стол бар, үш монитор және клавиатура, мышка және наушник, астында несі мынау. Сосын кресло бар, кресло, отырып не істейтін кресло бар, кресло бар. В общем, осы отырғанда, міне, жүреді. Еще кресло жүреді ғой, достар, любой жерге жүруге болады, машина сияқты ғой. Міне, сосын не бар еді тағы? Міне, осы. Сосын компьютер бар, мынандай, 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 мынандай. Осы Роберт Геймс дей ма, бірдеңе. Міне, осындай не бар. Так, сосын тағы не бар еді? Тағы мынандай отырғыш, отырғыш бар бір. Сосын отырғыш бар, камера бар, мынандай не, диван бар. Сосын мынау, мынау бар, мынау бар, мынау бар. Бәрін алып алайықшы, бәрін, бәрін алып алайық. Достар, достар, құр отырмай, арнаға тіркеліп және лайктарыңызды басып отырыңыздаршы. Достар, тез, тез 50 подписчикке жеткізіп тастайық. Мен сіздерге сенемін, сіздерге ұнауға сенімдімін бұл видеоны. Және есік бар, айна, мына. Пианино бірдеңе. Міне, осыларды қазір, мына отырғыш, мынау, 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 мынау. Міне, осы камера бар және міне, қарап, және мынандай отырғыш бар, отырып аласың, отырып аласың. Және диван бар, диван, опа. Сосын мына жерде не бар? Мына телевизор қоятын не ғой, астында полка сол. Және тағы да бір отырғыш мынандай, және бочкалар мынандай әртүрлі. Сосын мынау кухняда тұратын заттар, мынау, мына жерде печенье бар, мына жерде тақтай бар, мына кесетін. Сосын мынандай не бар, мынау білмеймін аты не еді, осындай. Сосын бургер бар және мынандай жататын нелер бар, андай пляжда жатасыздар ғой, достар, сол не. Сосын мынау бар, не, анандай бастарды алып бірдеңе істейтін ба, бірдеңе. Так, осыларды алып тастайық. Енді мыналарға көшсек, міне, осыларға. Так, мынау ваннаның нелері, мыналар. Мынау не сен? А, мынау қол жуатын бар, сосын мынау не тағы да? Мәш, торговля? Достар, торговля деген не? Жатасың. Сосын мына печка, печка, мынандай, мына мынандай нәрсе бар, анандай суретін көріп тұрған шығарсыз. Сосын мынандай микрофон бар, сөйлейсің, бірдеңе. Есік бар, есік па мынау, есік па өзі вообще? Мынау есік емес, достар, өтірік. Айна бар, мына осындай нәрселер. Палатка бар және палатка, палатка отыруға. Уй, уй. Міне, осындай нәрселер. Және мыналар тез тез көрсетіп шығайын, достар, тез тез осы заттарды тез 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 көрсетіп шығайын. Мынау шар, шарик, мынау сандық па, не мынау, білмеймін. А, мынандай оқитын нәрсе ма? Тұра тұршы, сондай сияқты ғой. Елка бар, елка, елка бар, елка, дөңгелек бар, мынандай отырасың, отырасың. Міне, мынандай бесік бар, сосын жатады бала. Мынандай ритуал бар, ритуал, достар, мынаны істеп көрмеңіздер, өте жаман нәрсе. Және мынандай нәрсе бар, жанына қойып қоятын, өйстіп, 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 өйстіп қойып қояды. Осындай нәрсе бар. Және қол жуатын раковина бар тағы да. Осылар, осылар, сосын мыналар. Бұл модтың барлығын өздеріңіз жазып көрсеңіздер болады, бірақ мен мына ссылкасын қалдыруға негізі тырысамын. Осы модтың жазылсаңыздар болады. Пламекертке мод на мебель деп жазсаңыздар болды. Дәл солай мод на мебель деп бүйтіп жазсаңыздар болды. Көрсетіп тұрайын. Неге Пламекертке кіресіздер? Мод на мебель деп жазасыздар өйстіп, дәл осылай. Сөйтіп Пламекертте осы мод шығады және өзі үйретеді қалай не істейді екенін. Сосын анандай активировать деген набор ресурсқа кіресің. Кіресіздер, ана карандаш деген нәрсеге кіресіздер, сосын набор ресурс дегенге кіресіздер де, соны активировать екеуін басасыңдар, сосын активировать эксперимент дегенді басасыздар. Сол кезде шығады. Мынандай тулар бар. Қазақстан қайда? Қазақстан қайда? Иә, Қазақстан қайда? Бәш, достар, Қазақстан жоқ. Кілең басқа елдер. Ё-моё, ондай кілең жоқ мына разработчикта. Сосын мына иттің ұясы бар, отырғыш бар, отыратын. Иә. Мына жерде диван бар, отыратын. Диван өздеріңіздің түстеріңізге байланысты қай түске не істесеңіздер болады. Менде, мысалы, мына көк түс, бол көк түс, голубой цвет болса, сол менің өзімнің стилімде жасалады көк түс. Және мына жерде пианино бар, пианино, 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 пианино. Отыруға бола ма? Отыруға. Міне, отыру. Бірақ тарта алмайсың, тарта алмайды екен. Және тағы да бір үлкен зат бар модта. Тағы да бір үлкен зат бар еді. Қайда ол? Қайда, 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 қайда ол? Достар, видео ұзақ болса, сіздер көп қарамайтындарды білемін. Өте көп қарамайтындар бар арасында, менің подписчиктерім арасында. Сол үшін видеоны ұзақ қылдыруға тырыспаймын. Және мына модтардың бәрін көрсетейін десем, ода келесі бөлімге қалдырам қалғандарын. Әзірше осы видеомызды аяқтайтын шығармыз, достар. Достар, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Қайталап айтайын, 50 подписчикке тез жеткізіп тастаңыздар. Мен сіздерге сенімдімін видео ұнауға. Ал сіздермен болған Әлімхан СТБ. Бәріңізге сау болыңыздар.